Ерте-ерте ертеде бір үйрек көл жағалауына ұя салып, жұмыртқа басып шығарады. Ол жұмыртқадан төрт сүйкімді балапан шығады. Олардың тұмсықтары қызғылт сары, ал денелері сап-сары, сүп-сүйкімді екен. Бір кезде үйрек әлі балапан шықпаған тағы бір жұмыртқаны байқайды. «Қызық екен, – деп айтады үйрек. – Білуімше, ұяда бес емес, төрт жұмыртқа жатқан болатын», – дейді. Бір кезде қырт етіп жұмыртқа қабығы сынады да, тағы бір балапан шығады. Бұл балапан басқа іні қарындастарынан үлкен және мойны ұзын, түсі сары емес, сұп-сұр екен. Олар балапанды мүлде ұнатпай қалады. «Сен біз сияқты кішкентай, сүйкімді емессің», – деп оған жағымсыз сөздер айта бастайды. «Сен үлкенсің, сен сүйкімсізсің», – деп оны мазақтай бастайды. Тіпті басқа құстар да, әтеш тауықтар да балапанға тиісіп, оған тыным бермейді. Күн өткен сайын балапан өзін бақытсыз сезінеді. Сөйтіп, оның жалғызсырағаны соншама, ол жылап, басқа жаққа бет бұрады. Бір уақытта балапан аспанда ұшып бара жатқан бір топ ұзын мойынды, әдемі, әппақ ақ қанатты аққуларды көреді. «Эх, шіркін, мен де аққулар сияқты сұлу болсам ғой, уһ!» – деп күрсінеді. Балапан көл жағасын паналай бастайды. Уақыт өте келе күн суытып, күз, одан кейін қыс та келеді. Бір күні балапан көлдің бетіндегі мұздан шыға алмай қатып қалады. Сол жерде өтіп бара жатқан балықшы мұны көріп, мұздан шығарып, құтқарып алады. Балықшы балапанды үйіне әкеліп, жылытып, оны көктемге дейін бағып қағады. Көктем келіп, күн жылыған кезде сүйкімсіз балапан көлге қайтып оралады. Судың беті тып-тыныш екен. Сүйкімсіз балапан су бетіндегі әдемі бейнесіне қарайды да, өз көзіне өзі сене алмайды. «Мен аққумын, мен аққумын!» деп, «Мен ешқандай да үйрек емеспін!» деп қуанып айқайлайды. Балапан жай аққуға емес, ерекше әдемі, көрікті, әппақ ақ қанатты аққуға айналыпты. Мойны ұзын да сұңғақ екен. Көргендердің барлығы, құстар да, бұрынғы бірге тұрған балапандар да, үйректер де, әтеш тауықтар да, барлығы да оның сұлулығына тамсанады. Көп ұзамай кезінде оның төбесінен ұшып өткен аққулар көлге қайта оралады. Олар балапанды өздеріне қарай шақырады. Балапан өз отбасын тауып, аққулар тобына барып қосылады. Балапан өзін ең бақытты құс сезінеді. Ганс Христиан Андерсен, «Сүйкімсіз балапан» ертегісі.